Сәлем, каналға қош келдіңіздер. Мен алғаш дорамалар әлеміне әкелген Бабанг дорамасы сияқты барлығымыздың арасында қайталап көретін дорамаларымыз бар. Солардың ішінде менің топ 10 дорамалар тізімімен таныс болыңыздар. 10-ші орында Жігіттің сабаздары дорамасы, яғни F4. Ким Чанди мен Gu Чунпёның махаббат хикаясын көрмегендер кемде-кем. Ким Чанди қарапайым отбасыдан шыққан мектеп оқушысы, ал Gu Чунпё болса бай отбасының мұрагері, әрі 4 жігіттен тұратын F4-тің лидері. Бұл дорамада музыкалық композициялар маған ерекше ұнайды. 9-ші орында Менің айдиім Каннам сұлуы дорамасы. 16 бөлімнен тұратын бұл дорама студенттік өмір мен алғашқы махаббатты, сонымен қатар сұлулық құрбандықты талап ететіндігін көрсетеді. Мектеп кезінде сыныптастары түр әлпетін мазақ қылған үшін ұяң болып өскен Канмире өз келбетін өзгерту үшін пластикалық ота жасайды. Жоғары оқу орнына түскен Канмирені барлығы Каннам сұлуы деп атайды. 8-ші орында Винченцо дорамасы. Басты рөлді актер Сон Джун Кэ ойнайтын бұл дораманың ұранын зұлымдықты тек зұлымдық жеңеді десе де болады. Кішкентай кезінде асырап алынған итальяндық мафияның кеңесшісі Винченцо Кассано Кымга Плаза ғимаратының астында жасырылған алтынды алу үшін туған еліне оралып, Бабилон корпорациясына қарсы өз айлақ құралдарымен күреседі. 7-ші орында Махаббаттың апаттық қонуы дорамасы. Басты рөлдерді Хен Бин мен Сон Е Джин сомдаған бұл дорама екі елде орналасқан адамдардың тағдырларының тоғысуын сипаттайды. Парапланмен секіргісі келген Оңтүстік Кореядағы конгломераттың мұрагер қызы Юн Сери торнадоның әсерінен Солтүстік Кореяға өтіп кетеді. Онда ол Солтүстік Корея армиясының офицері Ри Чан Кёкті кездестіріп, оған ғашық болады. 6-ші орында ауыр атлетика перісі Ким Бок Чу дорамасы. Шынайы оқиғаға негізделген бұл дорама студенттік өмір мен спортты, махаббатты сипаттайды. 20 жасар Ким Бок Чу бала кезінен керемет күшке ие, өйткені оның әкесі ауыр атлетикадан әлем чемпионы болған. Ол өзінің бала кезіндегі досын университет қабырғасында кездестіріп, оның ағасына ғашық болады. 5-ші орында Хиллер дорамасы. Бұл дораманың өзінің динамикасы мен романтикалық хикаясы өзіне баурайды. Хиллер лақабатымен танымал Со Джун Хо кез келген тапсырманы орындайды. Оның есімі танымал әрі жұмбақ жан болғандықтан журналистер оның ізіне түседі. Олардың бірі жас журналист Чхве Юн Шин. Кез келген адамға лезде айналатын Хиллердің арманы ақша көп тауып, өзіне арал сатып алу. 4-ші орында Тек ғашықтар арасында дорамасы. Алғашқы сериясы шыққанын асыға күтіп көрген дорамам. Бұл дорама тағдырлары ұқсас екі жанның махаббат хикаясына негізделген. Танымал футболшы болғысы келетін жасөспірім Ли Канду сауда орталық құлаған кезде Ха Мун Суды кездестіреді. Қайғылы оқиғадан Ли Канду аяғынан жарақат алса, Ха Мун Су сіңілісін жоғалтады. Бірнеше жылдардан кейін екеуі қайтадан кездеседі. 3-ші орында Бітімгерлер дорамасы. Көбінің сүйікті дорамасына айналған бұл дорама бітімгерші Ю Си Джин мен дәрігер Кан Мо Йон арасындағы таза махаббатты, сонымен қатар адал достық пен олардың мамандықтарының маңыздылығын, қиыншылықтарын сипаттайды. Жер сілкінісі болған жерге көмекке барған олар түрлі сынақтарға тап болады. 2-ші орында Ыстық ұя дорамасы. Бұл комедиялық ерекше дорама барлығымыздың есімізде. Дорама сценарий жазғысы келетін Ли Джи Юн мен танымал актер Ли Йен Же жайлы. Достарына сеніп үйінен айырылған Ли Джи Юн амалсыздан Ли Йен Жемен жалған некеге отырып, бір үйде тұруға мәжбүр болады. Бір-бірін ұнатпайтын олар өздерінің қалай ғашық болып қалғандарын білмей қалады. 1-ші орында Бабанг дорамасы. Барлығымыздың кішкентай кезімізде бірнеше рет көрген бұл дорама кішкентайынан құмар ойынын көріп өскен жетім бала Ким Инаның қиыншылыққа толы өмір тарихын сипаттайды. Ол алғашқы махаббаты Мин Су Йонды жасөспірім кезінде кездестіріп, жасалған қателігі үшін түрмеден бірақ шығады. Түрмеден босатылған Ким Ина казиноға жұмысқа кіріп, өзінің алғашқы махаббатын қайтадан кездестіреді. Бұл дорамада құмар ойыны, уақытпен сыналған махаббат, достық ерекше көрсетілген. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналға жазылып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.